Сәлеметсіздер ме, құрметті тіл үйренушілер! Мемлекеттік тіл курсына арналған бүгінгі біздің сабағымыз А1 қарапайым деңгей тыңдаушыларына арналады. Бүгінгі ең алғашқы сабағымыздың тақырыбы танысу және грамматикалық тақырыбымыз дауысты дыбыстар. Сіздермен оқытушы Назым Асқарбекқызы, олай болса сабағымызды бастайық. Сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен таныс болайық. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Сәлем. Сәлеметсің бе? Қызметкер. Оқытушы. Кіруге бола ма? Иә, болады. Жоқ, күте тұрыңыз. Таныс болайық. Ары қарай жалғастырайық. Тапсырма. Есте сақтаңыз, қайталаңыз. Менің атым. Менің халім жақсы. Сенің атың кім? Сенің халің қалай? Сіздің атыңыз кім? Сіздің халіңіз қалай? Оның аты. Оның халі жақсы. Екінші тапсырма. Сұхбатты тыңдаңыз, рөлге бөлініп оқыңыз. Сәлеметсіз бе, Бауыржан Арманұлы? Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Жаңа әріптеспен таныс болыңыздар. Есімі Айнұр. Айнұр, қош келдің. Таныс болайық. Менің есімім Айна. Сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Жақсы, Айнұр. Қай жоғарғы оқу орнын бітірдіңіз? Сәкен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетін бітірдім. Жасыңыз нешеде, Айнұр? Мен 21 жастамын. Сіз ше? Мен 23 жастамын. Негізгі мамандығыңыз кім? Менеджермін. Айнұр, сіз қай жақтансыз? Мен Өскеменде туып өстім. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Үшінші тапсырма. Тыңдаңыз және жазыңыз. Әсем, Гауһар, Сәния, Ержан, Зейнеп, Асқар, Жауһар, Темірлан, Еркежан. Төртінші тапсырма. Сөз орамдарын қайталаңыз. Танысайық. Таныс болайық. Сізбен танысуға бола ма? Сенің атың кім? Сіздің атыңыз кім? Сенің аты жөнің кім? Сіздің аты жөніңіз кім? Менің атым. Менің аты жөнім. Оның аты. Танысып қойыңыз. Таныстыруға рұқсат етіңіз. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де танысқаныма қуаныштымын. Сөз орамдарын қайталап отырыңыздар. Дауысты дыбыстар. Қазақ тілінің дауысты дыбыстары. Дауысты дыбыстар А, Ә, Е, И, О, Ө, У, О, Ө, Ө, және Ө. Жуан дауысты дыбыстар А, О, О, Ө, И, У,
Жіңішке дауысты дыбыстар. Ә, Ө, Ү, Ү, Е, И, У. Өздеріңіз көріп отырсыздар, У дыбысы бірде жуан, бірде жіңішке болады, я? Не себепті екенін арғарай сабақ тақырыптар барысында таныстыратын боламын. Бесінші тапсырма. Көп нүктенің орнына дауысты дыбыстардың тиістісін қойып көшіріңіз. Осымен сабағымыз аяғына жетті. Аяқталды. Үй тапсырмасын жазып алыңыздар. Бос орынды толтырыңыз. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.